Елімізде электрондық денсаулық төлқұжаты іске қосылғалы, оны 1 миллионға жуық азамат алып үлгерген. Бұл мәліметті денсаулық сақтау вице-министрі Олжас Әбішев берді. Оның сөзінше, енді қазақстандықтар емханаға үйден шықпай жатып тіркелу, дәрігерге жазылу, ем-домы жайлы қандай да бір ақпарды алу, тіпті талдамалармен танысу мүмкіндігіне ие. Ал шын мәнінде бұл жүзеге аса ма? Электрондық денсаулық сақтау төлқұжатымен танысқан әріптесім Салтанат Нысанбек толығырақ тарқатсын. Көптен күткен цифрлық сервистің бета нұсқасы электронды үкімет порталында жұмыс істейді. Алайда пилоттық жоба аталғанымен денсаулық сақтау министрлігінде қазір электронды денсаулық төлқұжаты толық негізде жұмыс істеп жатқанын алға тартады. Кез келген азамат eGov порталына кіріп, өзінің 2012 жылдан бергі бүкіл медициналық тарихын көре алады. Толық нұсқа дегеніміз ол ары қарай мысалы сол мәліметтердің көбеюі деп санаймыз мысалы. Қазірдің өзінде ол мысалы толық нұсқа деп саналады, бірақ ары қарай ол мәлімет көбейе береді ары қарай мысалы. Ары қарай біз көбейетін мәліметінде мысалында мысалға азаматтың мысалы балдары немен ауырады, олардың мысалы қандай прививкалары бар, сол мәліметті көбейткіміз келіп тұр мысалға. Бұдан бөлек азаматтар төлқұжатына ата-анасында қосып, олардың денсаулығын қадағалай алады. Мәселен, жақында қойылған диагноздарды, қандағы қант мөлшерін, артериалды қысымын, яғни динамикалық көрсеткіштерін бақылап отыруға әбден болады. Осылайша қандай да бір қауіпті дерттердің алдын алуға мүмкіндік туады, дейді мамандар. Мамандар электрондық денсаулық төлқұжат арқылы емханаға тіркелуге болатынын айтқан еді. Дәл қазір мен бұл үдерісті өзім тексеріп көрмекпін. Ол үшін электронды үкіметтегі өзімнің жеке кабинетіме кірдім. Онлайн сұрау дегенді таңдаймын. Мысалға Алматы қаласындағы емханалардың біріне тіркеліп көрейін. Мәселен, Әуезов ауданын таңдап көрелік. Бір қызығы, медициналық мекемелердің атауы орыс тілінде жазылған. Міне, нөмірі 5-ші емханаға тіркелу үшін сұранысы жібердім. Оның жауабы бір күнде келеді делінген. Электронды цифрлық қолтаңбамен пайдаланғысы келмейтіндер үшін де бірнеше әдіс қарастырылған. Мәселен, кол орталыққа хабарласып, кез келген ақпарды алып, түрлі медициналық қызмет түрін пайдалануға болады. Ол үшін 14-14 нөміріне қоңырау шалу қажет. Смартфонды пайдалана алмайтын қариялар мен шалғайда жатқан елді мекендердің тұрғындары да электрондық денсаулық төлқұжатын пайдалануына барынша мүмкіндік қарастырылған. Бұдан былай емханаға жүгінерде амбулаторлық карта мен бүкіл талдамаларды арқалап жүрудің қажеті жоқ. Қолыңызда жеке куәлігіңіз болса жеткілікті. Ондағы штрих-код арқылы денсаулығыңызға қатысты барлық ақпаратты табуға болады. Азаматтың штрих-коды бойынша бүкіл емдейтін дәрігер немесе жедел жәрдем қызметші бойынша, сол азамат бойынша қандай аурумен ауыратын қол жетімділігі. Себебі егер сол жедел жәрдем тезірек сол мәліметке қол жеткізсе, жақсырақ емдеулік қызмет көрсете алады. Жаңа жылдан бастап электронды денсаулық паспорты онлайн режимде жаңартылып отыратын болады. Бұл ең алдымен медицинаның ашықтығы мен мемлекет шығындарының жариялылығын қамтамасыз етпек. Салтан Нысанбек, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы.